Ағаның қарындасы. Әйел дастан, әйел жыр Гүлсилайық әйелге. Көңілді көктемде ұстаздар қауымы нәзік жандыларды ұлықтады. 6 наурыз Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде салтанатты жиын өтті. Дәстүрлі шара университет ректоры Баймырзаев Қуат Маратұлының әйелдер қауымына арналған ықылас күнімен ашылды. Құрмет көрсетуде орынды. Ана бір қолмен әлемді тербетсе, бір қолмен бесікті тербетеді. Білім ордасының әр әйелі өз отбасынан бөлік жоғарғы оқу орындарының студенттеріне біліммен қатар тәрбие беріп жатыр. Болашақ ұрпақтың өсіп-өнуіне үлес қосуда. Мереке марапатсыз қалмады. Шара барысында білім беру мен тәрбие ісіне сіңірген қомақты үлесі үшін, қоғамдық жұмыстарда белсенділігі үшін өз ісінің шеберлеріне құрмет көрсетілді. Адамшылық қасиет салты биік, ана сүті дары-дары бойға құйып, аналардың мейрамы құтты болсын, шаңырақтар шалқысын шаттық ұйып. Шара барысында ерлерден құрылған ұйымдастырушылар би билеп ән салды. Әзіл-қалжыңнан шашу шашты, көңіл тебірентер өлеңде оқыды. Әріптестік, аға-інілік сезіммен жүрекке жылу, мерекелік көңіл күй сыйлады. Гүлнұр Қанатқызы, Елмұрат Қизатұлы, оқу телестудиясы.